қайырлы кеш қадірменді көрімен жетсу арнасының эфирінде жетсу облысының қортынды жаңалықтары студияда мен шалқар нұрмұхамбет сурдо аудармада жұмаш жұмашқызы ұбт қорытындысын тексеру қысқа дейін созылады бұл туралы оқу ағарту министрі мәлімдеді асхат аймағамбетов кейбір талапкерлер грант ұтып алғаннан кейін де балдарын қараған кезде түрлі ауытқу табылса грант жойылатын мәлімдеді яғни түлектер қаңтар наурыз мамырда тапсырған тест нәтижесі тексеріледі барысында сол кездерде жинаған балы ұлттық бірыңғай тестілеудегі қорытындыдан жиырма отыз балл көп болса күдік пайда болады барлық бейнежазба қаралады қазірде бұл жұмыспен ұлттық тестілеу орталығы айналысып жатыр. Айты кетерлігі бұл ұлттық бірінғай тестілеуді 270 мұнан аса түлік тапсырды. Олардың 300-ден астамы 120-дан жоғары бал жинаса тапсырушылардың үштен бірі шектік денгейден асалмады. Нұрсултанда бос жұмыс орындары жәрмекесі өтті оған алпыстан асам ірі мекеме өкілдері қатысып жас мамандарға қажетті жұмыс орындарын ұсынды шарада 29 жасқа дейінгі екі қолға бір күрек іздеп жүрген азаматтарды қамтуға басымдық берілді жалпы саны үш мыңдай адам қатысты шаһарда жастарды жұмыспен қамту күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің бірі болып отыр өйткені елордада жұмыссыздық деңгейі 4.7%-ға өскен эта ярмарка является уникальной бұл жүрген жастар үшін таптырмайтын мүмкіндік Жәрменкеге 18-29 бен жас аралығындағы жастар қатысып жатыр бұл шара елордада жиі өткізіледі мәселен бейлғы жылдың өзінде 18 жәрменке жәрмеңке жыл соңына дейін тағы бірнешеуін өткізуді жоспарлап отырмыз кеңесіп пішкен том келте болмайды енді қарапай азаматтар өз өлкелерінде атқарылып жатқан істерге ықпалын тигізіп өзекті мәселелерді көтеруге мүмкіндік алады осылай деген қоғамдық кеңес мүшелері бүгін кезекті отырыста бас қосты жиынға өңірге қарасты аудан қаладағы ұйым төрағалары қатысты отырыста облыстағы ауыл шаруашылығы инфрақұрылым құрылыс жұмыссыздық мәселелер қаралды мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев қазақстан халқына жолдауында қоғамдық кеңестің рөлін арттыра түсу қажеттігін болатын. содан бері аудандарда бір ауқымды ауқымдыстер қолға алынған олардың барлығы шалғай жатқан елді мекендегі ауызсу жерге қатысты проблемаларды шешуге бақытталған. мына жерде менің әріптестерім айтып отыр азық түлік бағасы өте жоғары дейді оның бағасы жоғары ол ол мәселе біздің ауданда да бар Бірақ та біздің енді ең шешкен мәселеміз қазір біз нанның бағасын түсірдік нанға субсидияланған нан тасып жатырмыз халық білет өйткені қоғамдық кеңесті қазір халық білет келіп ауызша айтады арыз жазып кетеді міне осындай мәселемізді қараңыздаршы деп ауыл ауылды аралаймыз жаңағы су мәселесі енді шаруа қожалықтардың арасында болады ғой жерге суға талас болады сондай мәселелерді барып шешіп халықтардың арасында сондай жұмыс атқарып жатырмыз осы уақытқа дейін облыстың он аудан үш қаласында қоғамдық көшпелі ұйымдастырдық сол кездердегі бізге жүз жиырма жүз отыздай келіп ауылдың өзінің өзекті мәселелерін айтқан болатын біз осы мәселелердің көбісін жетпіс пайызын қазір шештік қалған 30 пайызы шешілу үстінде кәсіп ашамын дегенге мемлекеттен қолдау зор бұйыл ұлттық жоба бағдарламасы аясында жетсу мен алматы облыстарында 250 адам қайтарымсыз грантқа ие болды оның елуден астама талдықорған қаласының тұрғындары бірі ақкөңіл қабылбекова талдықорғандық ақкөңіл қабылбекова медицина колледжін тәмамдап медбике мамандығын иеленген сала бойынша бірнеше жыл қызмет етіп тәжірибе жинақтапты кейін өзінің жеке медициналық көмек көрсету кабинетін ашуды көздейді сондықтан облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық басқармасына жүгініп өзінің бизнес жоспарын ұсынған қолдау тауып екі миллион теңге қайтарымсыз грант ұтып алды айына төрт адамға тегін болады бес адамға мысалы көп балалы анаға қарт адамдарға және инвалидтерге мысалы мүмкіндік шектеулі жандарға төрт адамға тегін жасаймыз міндетті түрде ал жаңағыдай көп балалы аналар одан көбірек келіп жатса біз елу пайызға дейін жеңілдік жасап береміз қабылбекованың жеке ісін ашуға ұлттық жоба екі мың жиырма екі мың жиырма бес атты бағдарламасы сеп жалпы бұл жоба кәсіп ашамын деген кез келген тұрғынға беріледі өтініш бергендерге бес миллион теңгеге дейін грант қарастырылған гранттың қаражаты басты міндеті ол бизнестің жаңашылдығына беріледі оған қатысу қатыс үшін кәсіпкерлер бірінші міндетті түрде бизнес жобасы болу керек кәсіпкер ретінде тіркелу керек жұмысшылар сантурал туралы анықтама өткізеді ә, потом банктан счет ашады кәсіпкердің атынан соның ішіне сұрап отырған гранттың он пайызын қоса қаржыландыру ретінде салып қою керек әлеуметтік осал топтағы жандарға қосалқы қаржыландыру міндеттелмеген биылдан бастап жобаға өтініштер қолдау нүкте кзе сайт арқылы қабылданады өткен жылы тұрғындар тарапынан жеті жүзден астам бизнес жоба түскен тек олардың екі жүз елу бесі ғана грант ұтып алыпты нұржан қасаболатов ғабит абдрахман жетісу арнасы жетісу облысында күн сайын коронавирус инфекциясын жоқтырғандар саны артып келет, соңғы аптада сексеннен аса тұрғынның птр тесті оң нәтиже көрсеткен ал кеше 16 тұрғынның бойынан ауру белгілері анықталған бұл туралы жетсу медиа алаңында өткен брифингте айтылды инфекциялық ауруханада 140 төсек орынның 22,9 пайызы қолданыста дейді мамандар жансақтау бөлімде науқас жоқ мамандардың ақпарынша өңірде аурудың алдын алу мақсатында вакцинациялау қарқында екпенің төрт жүз аса бірінші компоненті төрт жүз мыңға жуық екінші дозасы әкелінген ал пфайзердің қорда жүз дозасы бар қазіргі уақытта жетсулықтар үшін вирусқа қарсы препараттардың үштірі түрі қолжетімді яғни Казковитин, Синафарм және Файзер. Аймақта 147 егі пункті 27 мобилді бригада сегіз жылжымалы медициналық кешеніске қосылған. Сонғы тәулекте 16 жағдай келді. Симптомсыз 11 адам, симптомдармен 5 адам. Қазір уақытта барлығы 69 адам медициналық бақылауды. стационарлық кемдеуде отыз екі адам симптомсыз және жеңіл түрмен үй жағдайында отыз жеті адам ем қабылдауында жаңалықтарым жалғастырамыз талдықорғанда жүзге тарта отбасы апатты жағдайдағы пәтерлерде тұрып жатыр әбден тозған көпқабатты үйлердің кейбірі осыдан алпыс жыл бұрын салынған шатырлары сынып қабырғасы жарылған кибилев көшесіндегі көпқабатты үй тұрғындары арнамызға хабарласты міне мына жақты көрсетіңізші бәрі ағат міне міне шеге да? ұсталынбайды ол біз жасамай жатыр емес жасап жатырмыз чеге тұрмайды уже батпақты ұстамайды мына уже нешере рет сыланды қанша түсті мына жерде мына жүгіріп өту деген невозможно енді Капа ә, етіп сорғалап жатады Кивилев көшесіндегі мына үйлер 1960 жылдары салынған іргетасы отырып қабырғалары қақырап кеткен ол аздай шатырынан ағатын жаңбыр суынан қабырғалар сарғайған тіпті ағаш еден шіри бастаған аңғал саңғал терезелер қиуыл аспайды. қалима заманова 20 жылдан бері осы пәтерде тұрып келеді қанша жерден ремонттап сыласақ та мына ремонтқа келмей міне көрініс ба шеге тұрмайды батпақ сылақ тұрмайды ағаш жатыр енді осы назымызды айтып өстіп жүргенімізге үш жылға кетіп қалды ата үш жылға кетіп қалды менің жекеменшік үйім қандай тесік болса да тастап кетпеймін ол бір екіншіден енді отыра берейін десең мен өзім үшін ғана жауап бере алмаймын ғой тұтас үй міне титтей бала шағасыменен жастар жүр тартайған сапсиған аталар апалар жүр ол кісілер қалай тірлік істейді ол кісілер қайда барады бірінің үстіне бір түсейін деп тұр мына төртінші үй көктемде біз әзер шықтық Мен осы сімілеміз бен отырамыз бір құдайға сиынып кивелев көшесінде қос қабатты төрт үй бар мұнда 32 отбасы тұрып жатыр барлығы да апатты деп танылған ескі баспаналарды жыл сайын шетінен жаңғырту үшін шақарда реновация бағдарламасы қабылданды соның нәтижесінде инфрақұрылым жаңғыртылмақ дейді мамандар құжаты түгел емес меншік құқығы жоқ үйлер бар сол кісілердің де құжаттарын біз түгендеп атырмыз қазір өз тарапымыздан барлық қолдан келерін тездетіп жасауға тырысып жатырмыз қазір ә, заңдастыру жағын қарастырып жатырмыз біткеннен кейін ол кісілерге тездетіп осы айдың ішінде я болмаса келесі айдың ортасында беретін боламыз өйткені қазір қаулы дайын ә, лист согласование қол қойылуда қабылданып болғаннан кейін ол кісілерді жаңағы біз договоры дайын ол кісілердің принципе ол кісілерге әркім жаңағы үйлерін тарататын боламыз қазір жиырма жеті үй сатып алынып қойды жиырма жеті үй беріледі қалған бес үйді бюджеттік заявка беріп қойдық оны қазір сатып алып болғаннан кейін енді осы жылдың аяғына дейін ол кісілерге береміз жыл соңына дейін осы 32 үй берілсе келесі жылы жетісу шағын ауданы мен бірінші бөлімшедегі үйлер бұзылып орнына жаңасын салу жоспарлануда ал тозған үйдің тағдыры инвестордың қаржысы мен таңдауына тәуелді аялым сансызбаева жасұлан шынкенже қайрат қастұрғанов жетісу арнасы украинада бидай экспорта тоқтап тұр себеп елдегі қарулы қақтығыс салдарынан 22 миллион тонна астық теңіз порттарында бұғатталып тұр ал Пакистанда су тасқыны болып ондаған адам қаза болды осы және өзгеде әлемжің әлем жаңалықтары келесі топтамада қытайда депозит шоттары бұғатталып жатыр жағдайға байланысты тұрғындар наразылық акциясын өткізді шара соңы тәртіп сақшыларымен қақтығыс қауласқан, бірнеше адам зардап шекті айта кетерлігі елде шоттарды жауып тастау сәуірде басталған бұл шешім банктердің ішкі жиесінің жаңғыртылуына байланысты қабылданған ал украинада 22 миллион тонна бидай қарулы қақтығыс салдарынан теңіз порттарында бұғатталып тұр салдарынан елдегі диқаншылар дағдарысқа ұшырауымыз мүмкін деп алаңдаулы өйткені тауарды тапсыратын жер жоқ ал қоймаларда бос орын қалмаған айта кетейік украина өткен жылы айына жеті миллион тонна бидайды шетелге шығарса өткен айда бұл көрсеткіш екі де екі миллион тоннаға дейін жеткен пәкістанда су тасқыны болып жүзелуге ге тарта тұрғын көз жұмды жүздеген адам баспана қалыпты табиғи апатқа бірнеше күн бойы толассыз жауған жауын себеп бүгінде елде төтенше жағдай жарияланды Жерілікті биліктің айтуынша судың тасуы салдарынан сегіз бірдей бөгет жарылған топтаманы ғаламтор мен дайындаған намина құдайберген жет арнасы талдықорғанда әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесінің жеңімпаздары марапатталды шара қортынсына сәйкес арнайы комиссияның шешімімен қос облыстан үздік он жоба атанды биыл байқауға қатысуға 37 жеті ұйымнан 48 жоба келіп түскен конкурс бойынша 10 миллион теңге сыйақы тағайындалып әр бастамаға 1 миллион теңгеден үлестірілді шағын грант ұтуда бар балалар мен ауылдық жерлерде жүзеге асырлатын бағдарламаларға басымдық берілді келесі аптадан бастап әлеуметтік жобалар өз жұмысын бастайды айта кетейік үкіметтік емес ұйымдарға арналған консалтинг орталығы 2017 жыл жылы іске қосылған содан бері алпысқа тарта ірі әлеуметтік идеялар жүзеге асырылған жыл сайын өткізілетін жобалар жәрмеңкесі өзекті әлеуметтік мәселелерді шешуге соның ішінде мүгедектігі бар және мүмкіндігі шектеулі балалары бар отбасыларды оңалтуға жұмысқа орналасуға сондай ақ олардың құқықтарын қорғауға бағытталған он жеңімпаздың ішінде бізде алты әлеуметтік жоба ол жаңағы балаларға арналған жастарға арналған жобалар оның ішінде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған жобалар бар сонымен қатар өте көп жоба ауылдық жерлерде өтетін жобалар болады дәстүрлі рухани құндылықтардың маңызы осындай атаумен нұр мүбәрек университетінде үш күндік курс өтті шара алматы облыстық дін істер басқармасының ұйытқы болуымен ұйымдастырылды оған исламтанушы ғалымдар шақыртылды олар бірнеше күн қатарынан діни білімін арттырғысы келетін азаматтарға дәріс оқыды қатарында алматы жетісу облыстарының тұрғындары да бар жалпы шара биыл үшінші мәрте өткізіліп отыр аясында келер айда өңірдің көрікті жерлеріне саяхат ұйымдастырылмақ оның біріншісі танымдық инфатур болса екіншісі ұлт құндылықтарды дамытуға бағытталған этно кіші жобасы нұр ә, медресесінде де болып жатқан сабақ өте жақсы деп санаймын өзім ауылды жерден келген азаматтар екен көбісі бізде бұндай мүмкіндіктер жоқ бұндай ұстаздарды күнде көру ә, негізі жылына бір екі рет ұйымдастырылып тұрса артық болмас еді алыстағы ә, күнде білімді ұстаздар бара бермейтін жерлердің азаматтарына өте пайдалы деп ойлаймын әлемдік теннис турнирінің жеңімпазы елена рыбакинаны елордалықтар әуежайдан күтіп алды чемпионды нұрсұлтан қаласының халықаралық әуежайынан спортшының жанкүйерлері бағы күлдер өкілдері қарсы алды күтіп алушылар елена рыбакинаға құрмет көрсетіп құшағын гүлге толтырды Қазақшауен әуен жанкүйерлер қошеметі қолдау сөздер жазылған плакаттар құшақ құшақ гүл ұлыбританиядан ұшып келген қазақстанның бірінші ракеткасын қазақстандықтар осылай күтіп алды қымыз бен бауырсағын ала жүгірген керлерін көріп елена рыбакина жұртшылыққа шексіз алғысын білдірді спортшы халықтың ерекше қолдауын сезінгенін және жеңістің ортағы екендігін айтты қолдауларыңызға үлкен рахмет сіздерді зeи Карлтын ателінде өтетін баспасөз конференциясында күтем. барлық сұрақтарыңызға сол жерде жауап беруге тырысамын шексіз алғыс білдіремін еске сала кетсек жақында ғана қазақстандық теннисші ең беделді Уимблдан турнирінде тарихи жеңіске жеткен отандасымыз финалда тунис спортшысы халықаралық рейтингте екінші орында тұрған 10 жаберді екі сағатқа толар толмас уақытта жеңген рыбакинаға сыйлықты кембридж герцогиниясы кейт мидлтон табыстады спортшыны тарихи жеңісімен алғашқылардың бірі болып мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев құттықтаған болатын лена долго шла к этому пути с точки зрения спорта лена бұл жеңіске оңай жеткен жоқ сырт көзге жеңіл сияқты көрінуі мүмкін алайда бұл өте қиын жол қазақстанға келгенде жылы ғар салып, қолдау көрсетілмегенде бұл жеңіске жету талай екенін елана үнемі айтып жүреді. Мадина несіпбек аманжол мықтыбай ельназ қапарова Жетсу телеарнасы премьер министр Алихан смайлов уымбулдың турнирінде тарихи жеңіске жеткен қазақстандық теннисші елена рыбакинаға екінші дәрежелі достық орден табыстады премьер министр өз құттықтауында барлық қазақстандықтар сіздің әлемнің ең атақты теннисшілерімен сайыстарыңызды бақылап отырды үлкен дулыға турнирінде жеңіске жетіп отандастарымыздың үмітін ақтадыңыз сондай ақ қазақстанда дәріптеуге баға жетпес үлес қостыңыз. сіздің жеңісіңіз жас деп жоғары Марапа үшін алғысын білдіріп қазақстандықтардың қолдауы маңызды екенін айтты қапшағай су қоймасында ашық суда жүзден жас мен жастар және ерлер арасында қазақстан чемпионат өтті бұл жарыста жетісу облысының спортшылары тамаша өнер көрсетті Желестеріміз 30-дан аса медаль жеңіп алды оның оны алтын ел біріншілігіне қазақстанның барлық аймағынан мықты деген суға жүзушілер түгел жиналды бұл тізімде жетісу облысынан 20 атлет қатысты олар 500, жүз мың бір және бес мың метр қашықтыққа жүзіп шеберлігін байқады сонымен қатар ең шыдамдылары он шақырымда бақ сынады сында да кіл мықтылар анықталды бір аптаға созылған бәсеке нәтижесінде жетісулықтар он алтын он күміс және тоғыз қола медаль жеңіп алды Құлтар, ә әулеті деп айтса үш екі бауырмен бір әпкелі олар жақсы нәтиже көрсетті жаңағы топтық эстафета командасында бірінші орынға ие болды ондай ондай әлі ашық суда жүлде біз талдықорған қаласында ондай болмаған ө, тарихында деп айтса болады жастар арасында жақсы нәтиже көрсетіп жүрген айтып кетсе болады еркежан берікбұл саида елемес никита федотов сияқты балалар жақсы нәтиже көрсетті жетісулық спортшылардың көпшілігі дайындықты жабық бассейнде жүргізіпті тиісінше ашық су айдынында жүзу оңайға соққан жоқ көлде су жолағы мен арнай жиек жоқ әрі асау толқындар мен көл асты ағыстар шапшан қимылдауға кедергі келтіреді сондықтан мұнда төзімді епті жүзгіштер ғана жеңіске жетеді яғни жүзудің әдіс тәсілдерін жетік меңгергендер үздіктер тұғырына көтеріле алады мен осы жақында қазақстан республика чемпионатынан екі күміс орындалдым. Біреу 500 метрден біреу 1800 метрден бізде сол Қунаев қаласында бізде зборы болған біз сол жерде ә, дайындалған біз сол метрлерге ә, сол қашықтықтарға дайындалып сон арқасында осында жетістіктерге жетіп жүрмін менің жоспарым 2024 жылы болатын олимпиадаға қатысу Жетсулық жүзгіш мария федотова ашық суда жүзудің бірнеше түрі бойынша сынға түсті нәтижесінде жарыс бағдарламасына енген алты қашықтықтың біреуінде ел чемпион атанса қалғанында күміс медальді мойнына тақты айтуынша әр жеңістің артында ұзақ жаттығулар мен төккен тер тұр перед ә, соревнованием проходили сборы на бұл жарыстың алдында ыстықкөлде оқу жаттығу жиындары өтті сонымен қатар талдық орғанда дайындалдық ел біріншілігіндегі көрсеткен нәтижеме көңілім толады ендігі мақсатым азия чемпионатында топ жару жарыс қортынсы бойынша жетісулық спортшылардың бір қатары ел құрамасына ілініп отыр енді олар тамыз айында өзбекстанда жалау желбірейтін азия чемпионатында ел намысын қорғайтын болады сонымен қатар қыркүйекте сейшел аралдарында өтетін әлем біріншілігіне қатысады жарқын нұрланұлы жасұлан шүнгенже жетісу арнасы. әзірге келптскен ақпараттар Легосы 20 30 отыздағы алматы облысының қорытынды жаңалықтарында жүздескенше